Тікелей эфирде Таңшолпан, қымбатты көрермен, бағдарламамызды сүйінші жаңалықпен жалғастырамыз. Елордалық кардиохирургтар туа біткен жүрек ақауы бар 14 жастағы баланың жүрегіне әлемдегі ең кішкентай кардиостимуляторды орнатты. Мұндай ота ТМД бойынша алғаш рет жасалды. Микро-ЭВ деп аталатын қос камералы стимуляция қызметін атқаратын кардиостимулятор бар болғаны таблетканың өлшемінде ғана. Ол әлемдегі ең кішкентай электродты кардиостимулятор. Міне осындай қиын отаны жасаған бүгінгі күннің батыры, жоғары санаттағы интервенциялық аритмологы Аян Абдрахманов бүгін Таңшолпанның төрінде қонақта. Ендеше қарсы алайық. Ассалаумағалейкум, Аян мырза, қош келдіңіз, төрлетіңіз. Қайырлы таң. Төрлетіңіз. Сәлеметсіз бе? Қалай жеттіңіз? Бәрі жақсы ма? Жақсы. Ал төрлетіңіз. Сонымен ота жасалды. Бұл енді шынымен де сүйінші жаңалық ТМД елдер арасында. Тұңғыш рет, алғаш рет біздің елде жасалды. Қалай өтті операция? Естуімізше, білуімізше науқас ауруханадан шықты. Қазіргі халі қалай оның? Науқастың жағдайы жақсы. Ол уже үйіне қайтып кетті десек болады. Операция өте сәтті өтті. Бұл операция жаңа өзіңіз айтпақшы ТМД елдерінде, содан кейін Азияны егер бөлсек, Азия үлкен ғой. Сол Азияның Западный Азиясы дейміз. Иран, Ирак, Турция бәрін қосқанда бұл мемлекеттерде болмады. Енді Жапония мен Қытайды айта алмаймын, бірақ бұл мемлекеттерде болмаған операция әлі. Сондықтан ана Мұхтар Әуезов атамыз айтқан ғой. Адам мен адамды, халық пен халықты теңестіретін білім деп. Сол білімнің арқасында, ғылымның арқасында осындай дәрежеге жетіп отырмыз. Екіншіден бұл біздің ұстаздарымыздың қолдауымен өткен операция. Біздің ұстазымыз енді өзіңіз білесіздер, әйгілі кардиохирург, профессор Пя Юрий Владимирович, әйгілі кардиолог, профессор Махаббат Сансызбаевна Бекбасынова деген. Сол кісілердің қолдауының арқасында осындай операцияға қол жеткізіп отырмыз. Бүгінгі күнде мен сіздерге салыстырмалы түрде көрсетейін. Мына бір таблеткамен мына аппараттың үлкендігі осындай. Камераға көрсетейік. Міне. Осындай ғана көлемде болады, кардиостимулятор. Әлемдегі ең кішкентай? Ең кішкентай электродсыз деп аталатын. Электродсыз. Міне осылай. Таблетка, осының өлшемінде ғана, көлемде. Науқас енді 14 жасар бала, онда туа біткен ақау болған, екі қарыншаның ортасында ақау болып, содан кейін 7 жасында операция өткен Ақтөбе қаласында. Сол операциядан кейін асқыну болып, онда жаңағы атриовентрикулярлық блок дейді. Жүректе жаңағы блок пайда болады. Блок дегеніміз ол жүрекшеден қарыншаға жаңағы импульс өтпей қалу. Ішкі ағзалардың ішінде жүрек деген ғажайып ағзаға жатады. Оның өзінің жаңағы функциясының бірі, функция автоматизма дейміз. Ол жаңағы басқа біз өзіміз дем алған кезде де, басқа ағзалар бәрі дем алған кезде де жүрегіміз тоқтамай жұмыс істеп тұрады ғой. Ол жұмыс істеу үшін біздің жүрегімізде постоянно жаңағы электрический импульс пайда болады. Оны өткізетін өзінің жаңағы өткізгіш жолдары бар. Сол жолдардың ішінде блок болған кезде жаңағы жүрекшеден қарыншаға импульс өтпей қалады. Содан кейін жүректе блок болып, жүректің соғуы өте баяу болып қалады. Пульсы 30-ға дейін түсіп кетеді, кейбір адамдарда вообще болмай қалуы мүмкін. Сондықтан бұл операциялар осындай кезде кардиостимулятор. Осындай кезде кардиостимулятор қою керек. Ол стимуляторды алғашында 7 жасында бұрын қойылып жүрген стимуляторлар, жаңағы электродымен ұзын сондай стимулятор қойылған. Бірақ енді бала өсіп дамығаннан кейін қазіргі баланың бойы, енді бұрынғы 7 жасар баланы салыстырыңыз, бірінші классқа барған бала сияқты, енді қазір 14 жасар бала уже бойыменен ұзын. Сол уақыттың ішінде жаңағы электродтың бәрі қатты созылып, тартылып, жаңағы үзіліп кету шамасына келіп тұр екен. Соның саласынан егер үзіліп кетсе, қайтадан жүрегі тоқтап қалуы мүмкін. Сондықтан біз шешім қабылдап, жаңағы ескі электрод пен стимуляторды алып, орнына мынандай жаңа стимуляторды қойдық. Бұл стимулятордың
қалай айтсам несі артықшылығы артықшылығы. бір жағынан бұның несі электроды жоқ. Иә. Электродсыз бұл жүректің ішінде ғана орнатылады. Жүректің ішінде ғана орнатылғанмен ол еще екі камераны, жаңағы жүректің камераларын бір-бірімен синхронизация жасайды. Бірінен кейін бірі жаңағы жүрекшеден кейін қарынша, қалай айтсам, последовательно дейді ғой, бірінен кейін бірі жиырылып тұруына көмектеседі. Сондықтан бұл бір камерада тұрса да, екі камералық стимулятордың міндетін атқарады. Бұл бір ғана бір рет жасалып, осымен жақсы болып кете ме науқас, әлде бірнеше рет сондай операция жасауға қажет па? Бұл аппарат дұрыс, сұрағыңыз орынды. Бұл аппараттың батареясы дейміз ғой. Батареясы 10 жылға мөлшермен жетеді. 10 жылдан кейін бұл аппаратты ауыстыру керек болады. Бұған дейін біз осы аппараттың бір камералығын орнатқанбыз. Ондай операция тоже бірінші рет ТМД елдерінде 17 жылы болған. Қазір мынау екі камералық деп айтамыз ғой. Бұл да бірінші рет ТМД елдерінде болып отыр. Бірақ Қазақстан бойынша жаңағы бір камералық стимулятор қазіргі уақытта 10 науқасқа орнатылған. Ал мынандай екі камералығы алғаш рет. Әзірге алғаш рет. Сұраныс бар ма қазіргі таңда? Науқастар күтіп отырған болар, иә? Сұраныс көп. Мөлшермен енді сандар сөйлете аламыз ба? Жылына 100 стимуляторды қажет деп айтуға болады. Бұл аппараттардың жаңағы қажеттілігі, жаңағы артықшылығы басқа аппараттардан қарағанда қан тамырлардың іші бітелген кезде, электродтар зақымданған кезде, содан кейін жаңағы бұрынғы стандартный стимуляторлардың ложасы дейміз ғой, орнатылған жерінде жаңағы асқынулар болады, нагноение дейміз. Сондай жағдайларда мынандай стимуляторлардың преимуществосы өте көп. 63%-қа обычный стимуляторға қарағанда бұл жаңағы асқынуларды азайтады. Оған енді сіз сияқты арнайы білікті мамандар бар ма біздің елде? Осы жаңағы жылына 100 науқас бар, күтіп тұр жаңағы операцияны. Сол операциялар жасайтын мамандар? Мамандар бар, дайындалып жатыр. Енді мен 2017 жылы жаңағы осындай аппарат қою үшін арнайы Швейцариядан оқып келгем, Европадан. Қазір жағдайда Алматыда, Сызғанов орталығында тағы да бір дәрігеріміз бар. Ол да осындай аппарат орнатады. Әлі де үйретуге болады. Бірақ бірінші мына үлкен орталықтардан бастап сонда енгізген дұрыс деп ойлаймыз. Қай елден алдыртамыз? Бұл аппараттар енді біз техника жағынан кішкене алдыда емеспіз. Сондықтан бұл аппарат америкалық. Америка құрама штаттарында жасалынады, сол жақта өндіріледі. Солардан алғызамыз. Бағасы? Бағасы мөлшерімен енді Америкада бұл $10,000 тұратын аппарат. Салыстырмалы түрде айтқанда стандартный стимуляторымыз 2,5 мыңнан 5,5 мыңға дейін, 5 мыңға дейін барады, $5,000 дейін. Бізде әзірше мемлекет бұндай жағдайды көтермейді. Біздің қойған аппараттардың қойғанымыз бұл жаңағы біздің центрлардың арқасында. Біздің центрдің арқасында, сол центрдағы басқарманың қолдауының арқасында. Олар сол проблеманы түсініп, осындай қажет екенін алып, осындай сондықтан бізде қазір бұлайша айтқанда жаңағы 10 стимулятор қойдық дедік қой. Енді салыстырып келсеңіздер, бүкіл түрк елінде қаншама миллион халық бар, мөлшерімен 80 миллион десек, оларда да 10 стимулятор қойылды. Бірақ Ресейде мысалы 2-3 ғана қойылды. Бұл енді біздің елде сұраныс көп деген сөз ғой? Сұраныс бәр елде көп, бірақ Европада, мысалы Америкада бұндай аппараттар жүйелі түрде қойылып тұрады. Науқас пайда болса, соған сразу қойылады. Мемлекет көтереді. Бізде ондай пока болмай жатыр. Демек, осы ТМД елдер арасында біз алдыдамыз. Солай деуге болады. Түсінікті. Енді ең алғашқы операция жасалды дедік. Оған сіздің батылдығыңыз болып тұр ғой, біріншіден біліктілігіңіз жаңағы Швейцарияда оқыдым деп жатырсыз. Жалпы қандайды бір толқу сәттер болған шығар? Сол операция жасар кезінде.
Енді ол жаңағы өзіңіз айтпақшы. Қаншаға созылды жалпы? Қанша уақытқа созылды операция? Операцияның созылуы бір жарты сағаттай уақыт қана. Енді былайша айтқанда операцияның созылуы қысқа болғанмен, бұл жаңағы алдында көп оқығанның дәрежемізді көтергеннің арқасында деп ойлаймын. Проблеманы түсініп, біліп тұрған кезде жаңағы қобалжу әрине болады. Қалай болады екен деп, бірақ біліміңе сенгеннен кейін оның бәрінен өтуге болады. Қобалжуды операция басталған кезде бәрі мұтылады да, жаңағы науқастың денсаулығы бірінші сәтте тұрады. Соны ойлаған кезде басқасының бәрі ұмытылып кетеді. Енді кезектісі қашан жоспар бойынша? Кезектісі бір айдан кейін деп ойлап отырмыз. Осы сентябрь айында, октябрь айында біздің 10 жылдық конференция болайын деп жатыр. Біздің центрға 10 жыл болайын деп отыр. Сол 10 жылдыққа қарсы тағы бір мастер-класс болады. Соған орай тағы бір стимулятор қоямыз деген ойдамыз. Енді жаңа бағасында айтып қалдыңыз, өте баға жоғары, қымбат. Науқастардың өздері сатып ала ма? Қалай? Немесе квота бөліне ме осыған қатысты? Сол квота әзірше бөлінбейді. Біз енді науқастарға бұны тегін қойып жатырмыз, бірақ аппаратты өзіміздің центр алып жатыр. Ал Минздравтан бөлінетін квотаға бұл енгізілмейді, әлі енгізілген жоқ. Әзірге бірақ уақыт еншісіндегі мәселе шығар. Енді сонымен біз жұмыс істеп жатқанымызға уже 3-4 жыл болды. Енді жаңағы бюрократиялық жағдайлар көп. Сондықтан әзірше енгізе алмай жатырмыз деуге болады. Жүйелі түрде қою мүмкін емес. Әзірше осы кардиостимуляторды имплантациялауға Америка алынғы қатарда. Одан кейінгілері қай елдер? Европа қауымдастығы. Европа қауымдастығында енді Европада алдыда келе жатқан Англия, өзіңіз білесіздер, Германияда өте жиі қойылады, Италия сондай дамыған мемлекеттерде көп қойылады. Мына Азияларды айтсақ, Араб елінде, Сауд Арабиясында жаңағы сол мемлекеттерде көп қойылады бұндай аппараттар. Десе де, қымбат көрермендер, біздің елде сүйінші жаңалық, шынымен де алғаш рет кардиостимулятор, әлемдегі ең кішкентай кардиостимулятор имплантацияланды. Операция сәтті жүзеге асырылды. Егер сұрақтарыңыз бар болып жатса, мінекей білікті маман алдымызда отыр. Хабардың соңынан да сауалдарыңызды жолдасаңыздар болады. Солай ғой, әзірше енді бірінші операция болғаннан кейін бір, қалай айтсам бекен, бір толық сеніммен қарамайтын да шығар мүмкін, толық сене қоймайтын да шығар. Десе де сәтті жүзеге асырылды, тағы да мінекей айта кетуге болады. Жаңа өзіңіз айтпақшы, ақпарат жүйелерінде жүріп жатқанда жаңағы чип орнатыпты, бірінші чип орнатыпты деп жаңағы антиваксерлардың да жаңағы нелері бар. Чип емес немене, енді ненің көлемде соған ұқсайды кішкене. Десе де бұл енді шынымен де дененің денсаулыққа өте пайдалы. Сондай бір енді бұл техниканың дамуы, техниканың дамуы, медицинаның техникасының дамуы осындай дәрежеге келе жатыр. Аппараттың кішкентай болған сайын, неғұрлым кішкентай болған сайын организмға, ағзаға өте ыңғайлы болады жұмыс істеуіне. Артық қалай айтсам, артық мешать етпейді дейміз ғой былайша. Бөгет жасамайды. Артық бөгет жасамайды. Сондықтан аппарат кішірейген сайын организмға өте пайдалы, жақсы болады. Десе де енді алғашқы жылдары өте бір шынымен денеге, ағзаға жақсы әсер береді, бірақ 10 жылдан кейін тағы да ауыстырып отыру қажет, оған да дайын болу қажет науқас. Техника бір орында тұрмайды. Енді негізгі болашақ айтамыз ғой, жаңағы ген деп. Генетикалық медицина, жаңағы гендерді де ауыстырып, жаңағы генетикалық ауруларды генді ауыстырып, сол арқылы емдейтін жағдайға жетеміз деп ойлаймын. Енді мынау электродсыз аппараттар бұл жаңағы болашақтың ісі деп ойлаймын. Бұл енді студияға келгеніңіз муляж ба, әлде шынымен де? Бұл муляж. Муляжға көрсететін муляж, бірақ размері осындай. Жүрекке қалай сыяды ол? Жүрекке шаптағы тамыр арқылы жүректің ішіне орнатылады. Бір тылсым дүние шынымен, қызық екен. Көп рахмет.
Аян мырза, бізге келіп осындай сүйінші жаңалығыңызбен бөліскеніңіз үшін енді операциялар сәтті жүзеге аса берсін дейміз. Ең бастысы аман болайық, сіз де аман болыңыз. Бастысы. Рахмет. Шақырғандарыңызға рахмет.